Салам алейкум, азиз телесерчилер, эфирде «Саглам аят» рубрикасы. Бір мевсунның өзіге айды гүзелліклері бар. Исраат бақчасында олсаңыз, бірыңыздың көзлеріңіз томалақ топчықлы дереклерге түшер. Бұ терекнің ады маклюрадыр. Маклюра джинюби терек сайла. 15-20 метр ұзылықта бола. О Русия Федерациясына джинюби Америкадан кірсетілген. Шу вақыттан берлі Кавказ, Краснодар ве Қырымда осе. Оның мейвасы пек файдалы олып, портақал яда алмаға бензей. Сіз о мейваны қолансаңыз, қоқысы қиярға яқын. Унутмаңыз, азиз телесерчилер, бұ мейва зерлі сайла. Ве октябрь айында етіше. Етішкен маклюраларыны қолчақ нен жимақ керексіңіз. Бұ терекнің мейвасы ашайтлі олмаса да ондан файдалы ритмелеріні азырлайлар. Маклюра ағруына алу, тоқтату, тынчыландыру қсусиетлеріні ташы. Мейва ярдымынен бел ағрулары, тері темізлену ветулі шышық хасталықларыны тедавилемек мүмкін. Осымлік вүджудымыздаки иммун системасының қаршылығында, йорғынлықта весіңір системамызны тынчыландыруда қолланыла. Бұл мақсулат халық тибетінде қолланыла. Оның теркібіне флавоноид, макро-микроэлементлерден ғайры органик тоқымаларда кірем. Спиртнен бераберлікте түрлі малем шырасыны кереклі ұрынтылеріні азырлай білесіңіз. Мейвасы бір ай девамында сақланмасы керек. Маклюраны жиіп спиртнен толдырсаңыз, бұл ұрынты ел девамында қаралықта тұрмақ керек. Азиз телесерчилер, бойле фурсаттен пайдаланыңыз ве бұл мейваларыны жиіп кереклі мальземелеріні япыңыз. Шымды көз мевсімі бойле имкяныңыз бар. Азиз телесерчилер, сіздің сағлығыңыз елбетте өзіңіздің қолыңызда. Сағлығыңызны сақлаңыз ве Милле телеканалындан айрылмаңыз.